Қыздар пікір таласып жатыр. Отбасын құрғаннан кейін. Күтім қажет емес дейді кейбіреулері. Кейбіреулері қажет дейді. Өздерің айтыңдаршы. Кенжебек. Қалай ойлайсың? Баршаңызға сәлем. Әрине, күтім қажет, бірақ жаңа қаламен ауылдың арасында айырмашылық болады. Айтуға болмайды, толық апайларымыздың бәрі де жаңағы көз моншағы емес деген сияқты. Ауылда да мысалы қаланың білмейтіндер бар қыздары. Ауылда да сиыр сауға болады мысалы. Ауылда кейде кейлерде анау стиральный машина дейді ғой, жуатын. Болмайды, қолды кірмен жуатын дәтелеріміз бар. Ол сенің анау тренажерден да мықты, негізі асып кетеді былай қарап отырсаң. Бірақ қанша дегенмен қарайтын еркек кукла қызы тұрса да қарау мүмкін. Қарамайын десе, әйелі толық болса да қарамау мүмкін. Ол еркектің өзінің жаңағы несіне байланысты сана сезіміне дейді ғой. Соған байланысты. Айдос. Айтқанда, мысалы да, мен түсінбейім да, ауылда жеңешелеріміз, мысалы бар ғой, қазір көріп отыр ғой, ол кісілерде күтім жоқ деп айта алмаймын. Ауылда да су бар, Аристон бар, баяғы ықылым заманда өмір сүріп жатқан жоқпыз ғой. Бірақ тұрмыстың тіршілігі ол кісілерді ары бері салонға баруға, жаңа педикюр, маникюр, аяқтың тырнағы дегенге қол тигізбейтін шығар. Бірақ ол кісілер жаңағыдай толық арық болуы ол ағаларымыздың несі емес, ол теріс қарап кететініне байланысты емес. И және оларда махаббат өте мықты сақталған. Неге десеңіз, қалада мысалы мен бәрі емес бір екі баламен шектеледі ғой, олардың 7-8-6 бала шағасы бар. Оларда қалай махаббат жоқ, олар қалай әйелін тастап кетеді. Біздің мысалы ағаларымыз бар кем дегенде 5-еу. Бізді ғана кішкентай, төртеу ғана біздің үйде ғана. Сондайды, сондықтан да олай үйтіп ауыл қала деп бөлуге болмайды. Фигура, мәселе фигурада емес. Бірақ ол әйел адам туғаннан кейін, мен енді айтсам қазірше Айдос медик деп шығасыздар ше, әйел адам босанғаннан кейін 40 күн өзі жаңағыдай, енді оңай емес қой, баланы емізе дұрыс па? Қалпына келеді ғой. Қалпына келеді. Адамнан адам шығу оңай емес деп естігем мысалы ше. Сол сияқты да ол кісілерде жаңағыдай физикалық өзгерістер болады да. Ал еркек адам тек қана көзбен емес, адам махаббат деген только сырт бейнеде ғана емес, оның ішкі жан дүниесі. Екеуі бір бірін ұғысса, екеуі аш кезде бірге жесе тамағын, тоқ кезде бірге қуанса, олардың махаббат одан ары қарай аса береді да. Ал Айзаның әңгімесін қазір өзі айтып береді сіздерге. Айтып берші ал. Иә, айтып берсін. Айдос айтты ғой, адамнан бала шығу оңай емес деп. Шынымен де бұл оңай емес, бұл өте үлкен бір бөлек тема да. Өйткені адамнан әйелден бала шығу ол деген андай моральный трудно и физически тоже өте қиналасың. Қатты өзің басынан өтті ғой. Мысалы кейбіреулері андай болады ғой, қалай еді андай кесіп алса операциямен, кейбіреулері өздері босынатындар болады да. Мысалға мынандай отдельная тема үшін қозғармай ақ қояйыншы, қайтадан қайтадан айқайлап шығады маған. Былай айтқым келіп тұр да, мысалға деген негізінде отбасын сақтап қалудың амалдарының бірі болады ғой, 100% мысалға 100% семейная жизнь, соның 50% интимная жизнь должна быть хорошая, да, имеется в виду, қалған 50% чувства должны быть дегендей ғой. Сол үшін да мына жақта деген отбасын сақтап қалудың бір амалдары бұл деген 50%-ға сен деген мужчина должна удовлетворять полностью деген сөз. Бұл шындық қой негізінде, енді нақты бұл өмір қой шындық қой бұл негізінде. Арыслан. Келіспейтіндер бар шығар енді, бірақ. Мен айта кететін жаңа, бәрі айтып отыр ғой жаңа, әйелің семіріп кетсе деген сияқты енді. Ер адам былайша, мен ойлаймын да, что ер адам тоже өзін сақтау керек. Сен жас кезіңде нормально болып, сосын үйленген соң біреулер болады ғой енді. Қарын шығып кетеді моментально, сондай дұрыс емес деп ойлаймын да. Әрқашанда, и жаңа Айзаның айтып отқаны бар ғой, залог вот такой жизни хороший, это спорт. Қазақша айтамыз, е? Енді спорт денсаулық кепілі дейді ғой. Ертең міне айтып отыр ғой жаңағы, семьядағы жағдай бәрі жақсы болу үшін спортпен қатты айналысу керек. Сол кезде ғана ер адам жаңа там 50-60 жасқа дейін нормальный өмір сүре алады. Жақсы сақталады дейсің ғой, Баян. Иә, мықты былай. Жоқ, фигура деп жатырмыз ғой енді. Қалай айтсам болады? Не, фигурасы үшін айырылысып кеткен жоқ ешкім ма? Тастап кетпейді қатын, дұрыс па? Не керек бар фигураны пати етеді мына жерде? Е, сен Айза десе қатын болдың да, дұрыс па? Ойлашы, сен фигура үшін баймен ажырасқан жоқсың, дұрыс па? Байымен ол үшін ажырасқан жоқсың деп күтінеу керек, үйту керек. Мен саған фигурам үшін ажырастым деген жоқпын ғой. Жоқ, фигура үшін ажырасқан, фигура үшін темамды шықымай қой жақсы ма? Ажырасқан темамды шықымай қой жақсы ма? Мен саған нормально айтып тұрмын. Теманы шықымай қой жақсы ма? Жағдай күлкілі негізі.
Сен күйеуіңнен ажырасу себебің фигура емес қой деді баян, иә? Иә, және Айза да айтады. Иә, фигура емес, бірақ сен менің өміріме араласпа деп төбелесуге дейін кетіп қалдыңдар. Жоқ, сен тіліңнен тапқаныңды қазаққа шығасың. Фигура үшін ешкім араласпайды. Айналайын, сен тіліңнен табам ба, фигурам үшін араласам ба, сен шаруаң қанша, айтшы. Мен шаруам жоқ, деп жайлы ұшты. Мен саған нормально айтылмайды. Мен бір шашыңды шу қолға беремін. Жоқ, аға, шуай. Менде қолға. Айза, баян. Студиядан шығып кетулеріңізді сұраймыз, иә? Бека, шығарып жіберші екен. Айза. Нормально сөйле маған вообще. Баян, студиядан шығуларыңызды сұраймын. Баян, саған да қатысты. Мен әрине бәрін түсінем, бірақ ескерттім. Тыңдамаған өздері. Қайтып орала ма, жоқ па? Ол да бір үлкен тақылаға салынатын мәселе. Жарайды, ары қарай ұрыспай тұрғанда Дәулеттен сұрайықшы. Дәулет, өзің қалай ойлайсың? Сенің әйелің бала босанғаннан кейінгі күтіну керек пе, жоқ әлде баян айтпақшы бәрі бір ғой деген сияқты? Маған ол анандай маңызды деп ойламаймын, бірақ өзім әйелім, например, спортқа жақын болса, ол дұрыс. Өзім де спортқа жақынмын. Бәрібір десе де болады, өзің не істегісі келеді, спортпен айналыса ма, өзің күтеді ма, күтпейді ма, бізде уже бала-шаға болатын болса, болды. Самый главный, менде отбасым бар, мен сүйікті әйелім үйде, мысал, болды. Бірақ мен саған, ана ретінде айтайын, ең үлкен спорт ол бала күтімі, негізі. Әсіресе бала өскен кезде, артынан жүгірем деп, кәдімгідей арықтайсың. Сондықтан уайымдамасаң да болады. Ал Дәулет, таныстық жалғаса ма деген сұрақ? Бәрі таныстықты жалғастырып жатыр ғой. Кеше өте керемет отырдық. Анел өте күшті тәрбиеленген қыз. Сымбатты, ашық, сөйлеседі. Енді ол менің адамым деп айта алмайын. Адам, мысалы бірденке келтірейін. Сіздер ойлап атқан шығарсыздар. Неге Дәулет үйтті деп. Кемшілік дейді ғой, например. Жақсы көріп тұрған адамдың, например, жаман қасиет болмайды дейді ғой, жаман қырлары болмайды. Қырларын байқамайсың. Мысалы, Заринаны келтірсек, Заринаны үміткерін есімі кім еді? Мадияр. Мадияр. Сені ұнатып келіп тұр, е? И ұнатып келген соң, сен саусағын оның мелочь болып тұр. Ол сен ұнатып келіп тұр. Дұрыс па? Потому что ты его человек. Қазақша айтайық, е? Иә. Мен ондайды сезген жоқпын. Бірінші мен көзіме түскені чай құйу. Мен біреуге шай құйып беру, ата-анама құйып берем, бірақ біреуге шай құйып бергенде мен жеп көрем. Ұнатпайым. Ағама құйып бере алам, например. Өзің көтеріп тұрдың ба сонда шай? Мен анандай, білмеймін. И сол мен көзіме түсті. И ары қарай, ұжы, бірақ мен үйтіп оны не істеген жоқ бұл. Отырыс күшті болды. Жайғасып, бәріміз әзілдеп, сөйтіп отырған соң. Ары қарай уже Анелді досым ретінде сөйтіп көріп қалдым да. Бәрі шайдың кесірі дейсің ғой. Жоқ, шайдың кесірі емес. Егер жоқ, қалжың ғой. Мен айтып атқаным ғой, ол менің адам болса, мен оны да байқамай байқап қалдым бірақ, е? Ол байқап. Енді бұл таныстық алаңы және жалғастыру немесе жалғастырмау тек қана сенің шешімің. Анел, қабылдадыңыз ғой бұл жауапты, е? Келгеніңізге үлкен рахмет. Еш уайымдамаңыз, көңіл күйді түсірмеңіз. Бәрі жақсы. Сіздей сұлу қыздың тағдыры бақытты болатынына күмәніміз жоқ.
Рахмет, ендеше, шығарып сау. Сүйгенде сүй, сүймегенде жалынбай.